Армысыздар, қалдарыңыз қалай, амансыздар ма? Дәл қазір Тәлім ТВ арнасында тікелей эфирде сырласайық бағдарламасы және оның жүргізушісі мен Маржан Садуақасова. Апта жемісті болсын, дүйсенбі сәтті болсын баршамызға, өздеріңізбен қауышып отырғанымызға қуаныштымыз. Және біздің қыз келіншектерге арналған қыздар арасында сырласатын сырласайық бағдарламамыз бүгін сіздерге жақсы бір тақырыппен басталмақшы. Бастайық. Ал енді мен сіздерді қонақтармен таныстырып өтейін. Бүгінгі менің қонақтарым Динара Жомартқызы, педиатр, және журналист Зарина Муслим. Ешқашанда әрқайсымыз ауырмайық. Алайда қазіргі таңда вирустың қаптаған заманы болып тұр. Көптеген балаларымыз ауырып жатыр. Соған байланысты біз де бүгінгі тақырыбымызды арнайы энтеровирусты қалай жеңеміз деген тақырыпты алып отырмыз. Осы тақырып аясында үш ханшайымның анасы Зарина өзінің тәжірибесімен бөліседі және сонымен қатар біз арнайы маман шақырып отырмыз. Педиатр, дәрігер Динара ханым да өзінің сіздерге алдын алудың жолдарын және емдеу жолдарын бізге айтатын болады. Ал қош келдіңіздер. Қош көрдім. Енді Зарина өзіңізбен әріптеспіз. Сізбен бірге бір осындай арнада дәл қазіргі таңда отырғаныма, сұхбат алып отырғаныма қуаныштымын. Енді ол журналистер арасында біз енді өзіміз бұған дейін сахнаның сыртында, студия сыртында жұмыс істеп үйреніп қалғанбыз. Ал енді міне бүгін осындай бұйырып тұр екен, бақыт бұйырып тұр екен дейін. Ал енді өзіңіз үш ханшайымның анасысыз, тәжірибелі ана. Енді әр жұмыста да, әр үйде де, отбасында да бәріне үлгі жүрген жансыз. Енді осы бүгін тақырыпты біз осы балалардың денсаулығына арнасақ деп отырмыз. Соған қатысты сізде өз ойларыңызбен бөліссеңіз. Енді мысалға мен енді бір ғана баланың анасы болғандықтан әлі тәжірибе жоқ. Көп жағдайда бірінші кезекте бала ауырғанда паника дейміз ғой, сондай нәрсеге бояды екенбіз. Сол өзін басынан өтті. Енді осыған қатысты мен сіздерді бүгін мұқият тыңдағым келіп отыр. Енді сол сіздің бала денсаулығына қатысты, сіздің де енді қыздарыңыздың енді бала болған соң ауырмай болмайды. Дегенмен сол сәттерде ең алғашқы жасаған көмегіңіз қандай болды? Сіз жалпы медицинадан өзіңіздің хабарыңыз бар ма? Қайырлы күн баршаңызға. Енді негізі медицинадан хабарым жоқ. Бірақ үш баланы дүниеге әкелген кез келген ананың, үш бала демей ақ қояйыншы, бір бала дүниеге келген ананың өзі менің ойымша әрі қарай жаңағы дипломы жоқ дәрігерге айналып кетеді негізі өздігінен. Тек дәрігерге емес сен психолог болып кетесің, сен жаңағы педиатр болып кетесің, терапевт өзіңсің, сосын жаңағы диагностсың, өзің шамамен жаңағы тамағыңдашы адеш деп қызарып тұрса примерно ангина жақындап келе жатыр деп осындай диагнозды жайлап қоя бересің. Бірақ әрине дәрігерге барып жаңағы ақылдасасың, сұрайсың, бірақ бәрібір де кез келген ана бәрібір іштей жаңағы баласын кішкентайынан өсірді, ауырған кезде қандай жаңағы ода симптомдар болады, мына симптом өткен жолы болмаған, демек бұл жолы басқа ауру шығар деген сияқты қорытындылар жасап, сәл-сәл де болса да дәрігерге айналып кетеді негізі. Енді өз басым былай болды, бірінші баланы дүниеге қызымды әкелгеннен кейін бірден ол үш айдан кейін ба қатты ауырды. Мүмкін пневмония шығар дегенде жаңағы болжам жасалды дәрігерлердің тарапынан. Бірақ ана жаңағы іштей сезеді ғой, бір мен қорықтым жаңағы не томографияға апаруға. Кішкентай үш айлық. Сосын енді барынша жаңағы тілеп, барынша жаңағы әзірге апармай қоя тұрайық деп, барынша жаңағы дәрілерін беріп, емдеп шығардық. Содан кейін дәрігер қайтып келіп қараған кезде жоқ, пневмония жоқ екен деген сияқты қорытынды жасалды. Үйдегі кәдімгі, алғашқы көмекті өзіңіз көрсеттіңіз. Бірақ сол кезде менде паника, истерика, та қандай түрлері бар, бәрі болды. Құлазу, жаңағы, не дейді, өмірден түңілу, бәрі болды. Бәрі болды, бірақ сол бірінші балада ғана болады екен ол. Одан кейін бірінші қызым келесі ауырған кезде менде жаңағы паника деген нәрсе болмады, өйткені мен таныспын ол нәрсемен, шамамен мына дәрі өткенде дұрыс көмектеспеді, бұны қоя тұрайық, немесе жаңағы бірінші кезекте қандай не жасау керек, жаңағы соның барлығын мен өзім тәжірибем бар болғандықтан
оңай болды маған, екінші жолы. Екінші жолға оңайырақ болды. Енді Динара ханым, мен сіз мамансыз, Зарина ханымды тыңдап отырсыз. Енді күлпте жатқан шарсыз бәлкім бір жағы, ризашылықта танытып жатқан шарсыз. Енді осындай бала ауырғанда, аналардың осындай бірден жаңағыдай құлазуға, жаңағыдай түсуі, жалпы негіз ол қалыпты жағдай ма? Қалыпты жағдай болып есептеледі, өйткені ауруды бірінші қабылдау кезені болады, отрицание дейміз ғой, жоққа шығару кезені болады. Сен соны қабылдап, уже көнгеннен кейін, уже емін іздей бастайсың. Емдеу жолдарын. Емдеу жолдарын. Басында біз диагноз қойған кезде тек қана пневмония емес, одан да ауырлау ауруларын диагнозын қойған кезде көп ата-аналар қабылдамай, келіспей, бізден басқа клиникаға барып тексеріп жатады. Солай жүріп, уақытты жоғалтып алатын да жағдайлар болады. Жалпы, жаңағы сіз айтып жатқан истерика, паника деген жағдайлар 90% ата-аналарда кездеседі. Особенно, ой, кешіріңіз. Әсіресе, жаңағы бірінші балаларда, жас аналарда, бөлек, ата-енесін бөлек тұратын аналарда. Осы жерде айтайшы, ата-енемен болған кезде паника екеселенеді екен негізі. Керісінше, екінші ананың да паникасы қосылады. Иә, ол керісінше атасы мен әжесі жылауға дейін барады. Керісінше сол кезде сен қайта мықтырақ болады екенсің де, жаңа ол кісілер жылаватқан кезде болды жыламаңыздар, болды бәрі дұрыс болады деп керісінше оларды жаңағы олардың да паникасына көмегі тиіп кететін жағдайлар болады десеңші. Иә, енді әр үйде жағдай әрқалай ғой енді, бірақ бізге көбінде берген емдомды қабылдамай асқындырып келетін көп жағдайлар болады. Өйткені менің мамам дейді ғой, енесі немесе жаңағы өзінің анасы қарсы болды, жоқ пәленшенің баласы осылай жүріп ақ мына еммен жазылып кетті деген сияқты ауыз екі естіп, халық емді қолданып асқындырып алатын жағдайлар да көп болады. Көп жағдайда енді қазір бәріміз білесіздер, біздің елімізде, жалпы елімізде емес қой, енді әлемде карантин, пандемияның осы екі жылдан бері көріп келе жатырмыз, қаншама жақындарымыздан айырылдық, Алла сақтасын. Дегенмен қазір балалардың ауруы өте көп болып жатыр. Осы энтеровирус деп жатырмыз, осы энтеровирус дегеніміз жалпы не? Осыған бір тоқталып, кішкене осыны бір тармақтап бізге айтып берсеңіз, оның негізі алғашқы симптомдары қандай? Энтеровирусная инфекция деп жатамыз. Ата айтып жатқанда энтеро ішек ауруларының топтамасы болып келеді. Энтеровирусты инфекцияға өте көп деген вирустар жатады. Коксаки вирусы, А, Б, олар әрі қарайда бөлініп жатады. Энтеровирусты инфекцияның әрі қарай бөлінетін көп деген штамдары бар. Даже біз, кешіріңіздер, біз Боткина деп айтады ғой, гепатит А шақыратын ауру, сары ауру дейді, қазақта сары ауру дейді. Сол инфекцияның өзі, вот энтеровирусты инфекцияның тобына жатады. Ол инфекцияға жалпы кішкентай балалар бейім келеді, 3 жас пен 10 жастың аралығында көбінде 10-12 жасқа дейінде кездесу жатады. Тіпті үлкен ересектерде ауырады, адамның иммунитетіне байланысты болады көп жағдайда. Бұл ауру энтеровирусная инфекция жалпы топтама болып айтылады. Қай органға түседі, сол органды зақымдайды. Ол ми болуы мүмкін, энцефалит деп жатамыз, немесе менингит болуы мүмкін, немесе паралич, полиомиелит ауруы қазір өте сирек кездеседі, өйткені энтеровирусты топқа жатады. Құдайға шүкір, ол именно полиомиелитке қарсы бізде вакцина бар, сондықтан бізде өте сирек кездеседі, бірақ басқа да түрлеріне өкінішке орай вакцина ойлап табылған жоқ. Бала ауырғаннан кейін энтеровирусты инфекция қарсы өмір бойына жарайтын иммунитет қалыптасады. Бірақ дәл сол қай штаммен ауырды, сол штамға ғана. Оның дәл әрі қарайда штамдары өте көп. Бізге белгілі 200-ден астам түрі бар оның.
біз үшін бір ғана бірауыз сияқты ғой деген сияқты. Біз үшін, сіздер үшін сондай болғанымен, ол қай органға түссе, сол органды зақымдайды. Жаңа айтып өткенде, сіз жаңа айтып жатсыз ғой, бөртпелер, терлік түрі болады. Гастроэнтерическая дейді, жаңағы асқазан ішек жолдарын зақымдаған түрі болады. Мыйды зақымдаса, мыйды жаңағы энцефалит, менингит деген сияқты. Негізі бұл енді инфекциялар, бұл ауру жалпы иммунитеттің, баланың иммунитетінің төмендігінен пайда болады ма? Әлде бұл бір жұқпалы ауру ма? Жалпы екі себепте болады, иә? Екі себеп. Зарина ханым, мысалы сіздің енді қыздарыңыз, Аллаға шүкір, өсіп келеді. Үлкеніңіз нешеде? 9-да. 9-да. Сіздер мектеп қабырғасындасыздар. Кішкентайыңыз балабақша қабырғасында, иә? Асы көп естіп жатамын, сол мектепте балабақшаға әсіресе барғандардың балалар көп ауырады деп. Сосын балаларыңыз көп ауырады ма? Сондайға душар болдыңыз ба? Жаңағы энтеровирустың мен түсінбейтінмін. Үлкен қызым ауырып бастайды, мүлдем басқа симптом. Ортаншы қызым ауырады, мүлдем басқа симптом. Бірақ қай кезде де энтеровирус деген диагноз қойып береді. Сосын мен ойладым, демек бұл бірнеше вирустардың жиынтығы шығар деген сияқты да. Негізі, жаңағы бірінші кезекте балабақшаға барған кезде көп ауыра бастайды. Өйткені балабақшаға 4 жасқа дейін барады балалар, иә? 2 жас, 3 жастан бастап. Сол кезде үйден кім бірінші барады балабақшаға, сол келіп ана кішкентайларды ауыртады. Иә, ол заңдылық, кәдімгідей біріне-бірі жұғады. Бірақ 4 жасқа дейін көп ауырған бала, білмеймін, бәрінде солай ма, менде ғана солай ма, 4-тен кейін барлық вирустарды оңай жеңетін болады және мүлдем, тіпті мүлдем кезе жұқтырмауы да мүмкін. Мысалы, менің үлкен қызым... Сіздің тәжірибеңізге сүйенсек. Менің үлкен қызым балабақшадан жиі ауырып келетін, балабақшаға апарғанымыздан апармаған күніміз көп болған еді. Кейін қазір қарасам, қызым кішкене жаңағы тұмауратып бастайды, бір жөтеліп бастайды, бірақ дер кезінде тез жазылып шығады. Сол кезде маған бір педиатр дәрігер айтқан еді ертеректе, қорықпа, балаларың ауырса, қайта керісінше көп вирустармен қазір танысып алса, оның болашақта иммунитеті соларға қарсы тұруды үйренеді, солармен таныс болады. Екінші рет ол вирустар келген кезде, қарапайым тілмен түсіндірген кезде, организмі танып тұрады да, оңай қуып шығады оны. Қиналмай қарсы алады, немесе менсінбе қуып шығады. Менсінбе қуып шығады, мен сені таныңын кете бер. Біз сенмен кездескеміз, бұл жол берілмеймін деп. Енді сол Зарина ханымның әңгімесін сіз ары қарай өрбітіп алып кетсеңіз. Иә, сіз дұрыс байқағансыз. Өйткені балалар, жаңа айттым ғой, 3 жастан 10 жасқа дейінгі. Сол балабақшаға баратын балалар, бірінші барғанда көп ата-аналар келеді бізге. Біз бір апта барамыз, екі апта ауырамыз деген сияқты. Мен балабақшадан баламды мүлдем жібермеймін, алып қалдым. Мен үйде өзім қараймын, или немесе жаңағыдай өзім 2-3 сағаттық дайындық курсына берем деген сияқты ата-аналар көп қателік жасайды осы жерде. Өйткені сіз дұрыс айтасыз, бала ол топтама бірнеше бала жүрген жерде ауысады. Вирус сөйлеседі бір-бірмен, сондықтан ауысады. Бір бала жұқтырып алып келеді, біреуі ауырады, біреуі ауырмайды, біреулер жалпы жай тасымалдайды. Баланың иммунитетіне байланысты, қабылдауына байланысты. Бір балалар жай тасымалдаушы болу мүмкін, өздері мүлдем ауырмауы мүмкін, бірақ басқаларды зақымдаудың түрлері болады. Ол әркімнің организміне байланысты. Сондықтан балаларды балабақшадан алып кету ол дұрыс емес. Өйткені осы кезде баланың иммунитеті толық қалыптасады. Жасушалық түрде дейді ғой, клеточный гуморальный иммунитет осы кезде қалыптасады. Және организм танысқан соң, ол организмде қалыпты антигендер бөлінеді. Сол антигендер келесі жолы екінші рет кездескен кезде баланың ағзасы күресіп, немесе жаңағы жеңіл түрде жүру мүмкін ауру, немесе мүлдем ауырмауы мүмкін. Сол сияқты жалпы бала бақшаға беріп, баланы жиі ауырады деп алып кету дұрыс емес. Кез келген бала бұл аурумен ауырады. Кез келген бала. Бала да емес, ересектерде ауырып жататын кездер болады. Ол ағзаға байланысты, және вирустың штамына байланысты. Жеңіл түрде өтуі мүмкін, бір балада орташа ауырлықта өтуі мүмкін, бір балаларда асқынған түрде жаңағыдай ауруханаға түсуі мүмкін деген сияқты.
қай органға жалпы вирус деген өзі қуғой адамдар сияқты тоже. Қай жерде, қай жерге, әлсіз, иә, сол жерде ұстап, сол жерде көбейіп, асқынып, қанға түскеннен кейін ол бүкіл организмге үнемі қан айналымда жүргеннен кейін барлық органға барады. Барлық органды аралап шығады, қай орган нәзік органды тауып алады да, сол жерде көбейіп жаңағыдай бір балада менингит шақыруы мүмкін, бір балада жаңағыдай іші өтіп ауруы мүмкін, кишечная форма дейміз. Сол сияқты бір балада жаңағы тамағында герпангина деген ұғым бар. Сол тоже интеровирусты инфекция. Сол әркімнің иммунитетіне байланысты течение дейміз ғой, жаңа ағымы да сол балаға байланысты, организміне байланысты. Түсінікті. Енді Зарина ханым, сізге сұрақ қойғым келіп, сіздің балаларыңыз жиі ауырады ма? Енді Алла сақтасын, бірақ өйткені менің келесі сұрағым соған байланысты болып тұр да, сіздің жауабыңызға. Жиі ауырады ма балаларыңыз? Кішкентай кезімде жаңағы кіші қызым 4-ке толмай тұрған кезінде жиі ауырған сияқты көрінетін еді маған. Бірақ қазір менің кіші қызымның өзі 99 айында 6-ға толады. Бізде Аллаға шүкір ауру деген нәрсе азайған. Және айтып тұрмын ғой, кішкене ауырса, қазір енді үлкен қызға үлкендердің дәрілерін беруге болады ғой. Сол жаста да ол. Сондықтан тез емделеміз. Аллаға шүкір, солға айтып жатқан. Менің баяғы көрген жаңа қиындығымның бәрі қазір бір керісінше сол кездің пайдасы тиіп жатқан сияқты да, мысалы сол кездегі көп аурумен таныс болғаным, көп вирусты көргеніміз, көп дәріні білетініміз, иә, өзімізде де тәжірибе болды, иә, жаңа өзіңіз айтқанда тамағың қызарып тұр ма деп тексеріп, қазір сөйтіп тексеріп, өзім кішігірім дәрігер десеңші. Неге мен бұны сұрап жатырмын? Өйткені енді қазір білесіздер, біздің енді экология да бізде нашар болып кетті, иә, қазіргі тамақтардың да құрамының да бір абайлап алмасақ тамақты, шыны керек, бала түгіл өзімізге қиын болып қалды қазір, дұрыс тамақтанудың өзі. Өйткені кішкене химикат деген дүниелер өте көп. Соған айтайын дегенім, осы енді баланың иммунитетінің қалыптасуы, баланың да денсаулығының дұрыс болуы, оның дұрыс тамақтануына да тікелей байланысты, солай ғой, иә? Мысалға жаңада ауруға да берілмеуі деген. Сол енді сіз қандай балаңызды жаңадай дұрыс тамақтану жағынан қарайтын болсақ, сіз балаларыңызды ошағынан қатты қадағалайсыз ба? Мен мысалы әлі күнге дейін жас 9-да үлкенімнің мысалы газдалған сусын ішпеген ешқашан. Жаңағы басқалар кішкентай кезінен береді ғой балаларына. Болды ондай достарымыз беріп жатқан. Сол кезде менің кіші қызым тұрады. Бұл деген, бұл денсаулыққа зиян ғой, неге ішкізіп жатсыз деп жаңа кісіге ұрсып жатыр да. Енді мен анасына ұрсып, иә, 100% бәрін дұрыс істеймін деп айтпаймын. Әрине қазіргі мынау пицца дейміз, жаңағы бургер дейміз, балалар оны жегісі келеді, иә, оны жегісі келеді, оны мүлдем ешқайсысын жегізбей қою мүмкін емес. Бірақ жаңағындай бір белгілі нәрселер бар, мысалы газдалған сусын ішпейді. Мен оларға айтқанмын, қыз ғой енді олар, беттеріңе мынандай не шығып кетеді деп, қара дақтар рас қой, енді поры дейді ғой, сол шығып кетеді, газдалған сусын ішуге болмайды деп айтқаннан кейін, ол қыз бала болғаннан кейін олар үшін ол, білмеймін, анау бір ең жаман су сияқты да, анау су. Содан кейін әдісіңіз жақсы екен, иә, осындай бір нелер бар. Бірақ енді 100% мен дұрыс тамақтандырамын деп айта алмаймын. Олар әжесінің үйінде болған кезде, менің келінім бар, жеңгесінің жанында болған кезде дұрыс тамақтанады 100%. Мен жанында жүрген кезде өкінішке орай мен олай мақтана алмаймын, өйткені жұмыстамын, үлгергенімше жаңағы сырттан тамақ жей саласыз, кейде иә сырттан тамақ жейміз, бірақ барынша сырттан жеп жатқан кезде де сорпа ішкізуге тырысасың, бірақ баланың аты бала, ол үнемі олай бола бермейді өкінішке орай. Бірақ мақтана алатын бір нәрсем, ондай зиянды тамақтардың бәрін біз жаңа кішкентай кезінен бермедік. Ол өсе келе жаңағы басқалардың жегенін көріп түсінгеннен кейін барып сұрай бастады. Бала күндерінде, кішкентай кездерінде, сәби кездерінде біз ондай жегізбедік. Ол енді рас. Енді сізге қайта оралайық, жаңағыдай осы дұрыс тамақтану жағын айта өтсеңіз, енді сіздер міндетті түрде жаңағы балаға не бересіздер ғой, жаңағы талдама жасап, оның жаңағы анализдерін талдама жасағаннан кейін сіздер оларға бір емдік шараларын жасаған кезде міндетті түрде осы дұрыс тамақтану, диета ұстау, әсіресе осы энтеровирусты мен соны байқадым, диета ұстау міндетті екен, иә. Енді соған байланысты айтсаңыз, өйткені бізде көптеген аналар біле бермейді, өйткені жаңағыдай ауруханада жатқан кезде сол жердің тұзсыз несіз тамағын жеп шыққанмен үйге келген кезде күрт өзгереді.
мысалға баланың қолына жаңағыдай бауырсақ ұстап жүре салу деген сияқты, өйткені ол майлы дүние. Міне осыдан сіз осыған байланысты маман ретінде бізге айтсаңыз, бәлкім біздің аналарымыз, қыз келіншектеріміз түртіп өзіне жазып алса. Жалпы балаға дұрыс тамақтану өте маңызды 5 жасқа дейін, өйткені ішкі құрылыстары әлі толық үлкен ересек адамдар сияқты дамып үлгермейді. Сондықтан майлы тамақтар, қуырылған тамақтар және тәтті, көп балалар тәттіні кішкентай кезінен ата-анасы үйретіп қояды. Сондықтан тәттіні жеме деген сөзді ұқпайтын балалар болады. Ондай балалар жиі келеді приемға, қабылдауда ондай жиі болып жатады. Сондықтан кішкентай кезінен тәттіні үйретпеу керек балаларға. Өйткені тәтті конфет, жаңағы тәтті сусындар, олар әртүрлі химикаттарын жасалады. Сондықтан ол баланың иммунитетін дұрыс қалыптасуына кедергі жасайды. Және дұрыс тамақтанбаған балалар жиі вирусқа шалдығады. Шалдығып күресу басқа балалармен салыстырған кезде ол балалар әлсіз болып келеді. Сондықтан дұрыс тамақтанудың маңызы өте зор. Ал именно интеровирусты инфекция кезінде тамақтануға келетін болсақ, бұл кезде интоксикация дейміз ғой, жалпы организм улануынан және дене қызуы жоғары болады балаларда. Сондықтан балалар тамақтан мүлдем бас тартады. Осы кезде аналардың қателігі, олар майлы тамақ болсын, қатты тамақ болсын, қою тамақ болсын, қандай тамақ болсын, әйтеуір беруге тырысады. Ол дұрыс, жесе бол, ол дұрыс емес. Өйткені сол тамақ арқылы иммунитет көтереміз деп ойлайсыздар. Иммунитет арқылы деп ойлайсыздар, бірақ бұл кезде ең маңызды көптеген асқынулардың алдын алатын көп жылы су беру. Көп жылы су берсеңіздер, сіздер интоксикацияны басасыздар, дене қызуын басасыздар, және организм именно вирусқа күресу қабілеті артады. Сондықтан көп жылы су өзіңіз былай бақылап көрсеңіз, көп жылы су берсеңіз, бала кіші дәретке көп шығады. Осылай арқылы организм вирустан очищается дейді ғой енді. Иә, сол сияқты көп жылы су беру керек, және салқын, комнатная температура дейміз, не болмаса салқын. Өйткені энтеровирусная инфекцияның герпангина деп айтады ғой, тамағы зақымдаған кезде ол өте ауырады. Язвочкалар, сондай популезды язвочкалар болады. Тамағында қызар бөртпелер. Біреу, екеу, үшеу болса да ол ауырсынуды жоғары болады. Сондықтан балалар қатты тамақ бермеу керек. Ол кезде олар ауырғаннан кейін тамақтан мүлдем бас тартатын жағдай осы себептен. Сондықтан салқын су, салқын тағам, бала ішкісі келген компот болуы мүмкін, не болса сорпа, комнатная температурада болуы мүмкін деген сияқты сусындар сұраса, сол көп жылы су беру, не болса басқа да сусындар маңызды. Сосын айта кету керек шығар жаңағы сорпаның өзі. Қазір сөзіңіз аузыңызда, бізге хабарласқан, тікелей эфирге хабарласқан көрерменіңіз бар екен. Алло, саламатсыз ба, сіз тікелей эфирдесіз? Саламатсыз ба? Иә, саламатсыз ба, сіз тыңдап тұрмыз. Аха, рахмет сізге сұрағыңызға. Иә, басында ағзаның өзі күресу керек дейді ғой, иә, баланың өзінің иммунитетін жаңағыдай тұрғызып алмас үшін дейді. Сонда біз баланың жаңағы температурасын нешеге дейін қарауымыз керек дейді? Жалпы ұғым жоқ. Біз дені сау балаларда хронический аурулар жоқ, учетта тұратын аурулар болады бөлек. Жиі неврологиялық балалар болмаса, ол балаларға, вот неврологиялық белгілі бір ауру бар балаларға 37.5-тен біз көтермейміз. Өйткені қызудың фонында кейбір балаларда тырыспа дейді ғой, судороги береді. Жалпы дене қызуы бұл защитная реакция организма.
кез келген вирус түссе, не болмаса, танс емес, инородное тело түсетін болса, организмде жаңағы өзін-өзі қорғау қызметі іске қосылады да, солай қызу көтеріледі. 37 қалыпты есептеледі. Жаңағыдай сіз баланы жеңіл киіндіріп, шешіндіріп, өзі қызу көтеріп тұрған баланы кейбір мамалар жаңағы қалындап кейдіре береді. Солай қалын кейіндірмей, наоборот, жеңіл кейіндіріп, көп жылы су берсеңіз, жеңіл желпі кейбір балаларда ол кетеді. А если 37-5-тен жоғарылап бара жатса, сіздің жаңағы емдомыңыз көмектеспей жатса, ол кезде біз уже парацетамол немесе ибуфен сұйық түрінде балаларға береміз. Сондықтан бұл жерде нақты айту қиын. Өйткені баланың қосымша ауруларына да байланысты болуы мүмкін. Кейбір балалар 38-39-да өзін еркін сезініп, ойнап, көңіл-күйі өзгермей, өзін жақсы сезініп жүре беретін балалар болады. А кейбір балалар болады, 37 температурада уже басын көтер алмай жатқалады, не болмаса жаңағыдай қосалқы ауруларына байланысты судырги беретін балалар болады. Сондықтан бұл кезде 24 сағат жанында болатын анасы, сондықтан анасы бақылау керек. Мұқият бақылап, жаңағы активный болмай, әлсіреп, жатып қалатын болса, жаңағы су ішпейтін болса, ол кезде уже дәрі беріп, қызуын түсіру керек. Түсіру керек, ә? Енді әр бала индивидуалын ғой, енді алатағы арғайсымызды жеке дәрі жаратқандықтан, әр адамның өзінің ағзасына және иммунитетіне байланысты. Енді әтай бір сұрақ келген екен, Зарина ханымға келген екен. Зарина ханым, сәлематсыз ба, есім Айнұр болады, дейді. Менің де үш қызым бар, дейді. Алматы қаласының шетінде тұрамыз, дейді. Сіз қыздарыңызды жаңағы мекен жайы бойынша поликлиникаға қаратасыз ба, әлде ақылы түрде барасыз тұрмын деп жазған екен. Қалай қаратасыз сен қыздарыңызды? Шынды айтайын, мекен жайы бойынша тіркеліп тұр. Тіркелуге міндетті ғой, тіркеліп тұр. Жаңағы тез арада мектепке боласыз. Справка жаңағы анықтама керек кезде, бір сондай құжат керек кезде ғана кіреміз ол жерге. Немесе бір өзіміздің педиатрға үлгермей жатқан кезде, бірақ өзіміздің педиатр деген сөзімнен де түсінікті шығар. Кішкентай кездерінен Татьяна Геннадьевна деген педиатр бар, білетін адамдар, өте мықты дәрігер. Мен сол кісіге өз кішкентай кездерінен апарам. Сол кісі емдеп, сол кісі мен жаңа паникамды бәрін басып, осы күнге дейін қыздарымды өсірген, рахмет ол кісі. Сізді екінші Татьяна ғып шығарған десеңші. Сол кісі, мен ақылы түрде апарам. Үйдің қасындағы жаңа поликлиникаға тек сондай мәселелер бойынша. Сосын... Енді негізі көп жандар, оның үстен жаңаға біздің поликлиникалы жаңа мемлекет дегенде орындар тіркеудеміз, ол жерде бала саны да көп, бүгінгі таңда карантин деген әңгіме тағы бар, қорғанғымыз келеді, оның үстен жаңа кезек... Сенбі жұмыс істемейді ол жерлер. Амысалы біздің педиатр, ол кісі ауыр жатыр, не істейім дегенде, менде бүгін демалыс үйге келе бер дейді. Мысалы, ол бұрыннан таныс болғаннан емес, ол басында да сөйтетін. Өйткені балаға жан ашып тұрады, басқаша қарайды, білмеймін енді, ақша төлеген үшін ғана деп ойламайын. Жалпы бір сондай ерекше дәрігерлер болады. Ал, мысалы, мемлекеттік, кәдімгі үйдің қасындағы поликлиника, ол жексенбі жұмыс істемейді. А сенің балаң ол ауру деген айтпай келеді ғой, сенбі күні келмей тұршы деп айта алмайсың дейді. Сондықтан осындай мәселе. Сосын құлақ, менің ортаншы қызым құлағы, жаңағы вирус құлаққа әсер еткен болу керек, әрбір тұмаудан кейін құлағы ауырып шығатын. Сосын бөлек лор, кәдімгі үлкен не бар бізде, осы Алматы қаласында бірнеше филиалы бар, сондай лор поликлиника үлкен не бар, емхана, сол орталықтың дәрігерлеріне апарам бірден, оны да жаңа ақылы түрде бөлек қаратам. Ақша жағынан өте қиын, олар қымбат бәрі. Өйткені барлығының жағдайы бірдей емес, көп балаларымыз көп, оның бәрі рас, оны түсінем, бірақ енді білмеймін, үш бала дүниеге әкелгеннен кейін адам барынша тырысып, ақша табуға тырысып, баланы дұрыс емдеуге барын салу керек деп ойлаймын енді. Динара ханым, сізді тыңдайық. Сіздің де сондай аналарыңыз бар шығар, Зарина сияқты. Түнгі үште де мазалайтын. Сенбі жексенбі күні де мазалайтын. Ондай аналар жетеді. Паникамен түнгі уақытқа қарамай
қоңырау шалып хабарласып жататын кездер болды. Ондай кезеңнен өттім өз басым. Басында мен жаңағы сіз сияқты үйге келіп, үйімді білетіндер үйге келіп алатын. Балаларым кетеді. Енді бала ауырып тұрғанда сен енді ол бала ғой. Ана шығылдап кетеді. Жүрегің ауырады, оны қарамаймын деп айтып трубканы тастағаннан кейін ойланасың өзін. Мен олай бекер жасадым ғой, может, ол бала асқынып, жаңағыдай судороги беріп жататын көп жағдай болады. Энтеровирусная инфекция кезінде дұрыс су бермей, обезбоживание дейді ғой, сусыздануыдан. Солай бала қатты әлсіреп, больницаға түсетін жағдайлар болады. Соны ойлаймын да, өкінесін әрине. Бірақ... жолдасым ұрсады. Енді өзіңмен бірге қуып шығам деп. Енді ол кісі де сіздің де балаларыңызды ойлайды, ол жұқпал деген сияқты. Енді мына жерде мынандай сұрақ келген екен. Бұл осы сұрақты мен де мазалап отыр. Балам екі күннен бері дұрыс тамақ ішпейді дейді. Құсуда болды, және іші де өтіп жатыр дейді. Температура болған, бүгін түсті дейді. Бұл да энтеровирус па дейді. Энтеровирус. Қазір дәл осы нәрсе өте көп сияқты, яғни іш өту, құсу және температура. Осы үш нәрсе бір-бірімен тікелей байланысты ғой. Мен энтеровирус деп ойлаймын, өйткені энтеровирусная инфекция кезінде жаңағы айтқанда қай органға түседі, сол органда зақымдану болады. Ол жиі кездесетін классическая форма деп айтамыз. Гастроэнтерическая форма, жаңағы бала құсуы мүмкін, немесе іші өтуі мүмкін, және бір мезгілде дене қызуының көтерілуі. Бұл вирус, вирус минималды есептегенде 5 күн мен 10 күннің арасында жүреді. Сіз осы кезде тек қана дұрыс тамақтанып, баланың жанында дұрыс су беріп, сұраған нәрсесін беріп, дұрыс тамақтандырып, жанында болып, симптоматическое лечение дейміз ғой. Жалпы ол біз энтеровирусты инфекцияның қай штамы екенін білмейтін болғандықтан нақты емі жоқ. Сондықтан симптоматическое лечение деп айтады. Дене қызуы көтерілсе, дене қызуын түсіресіз, іші өтсе жаңағы көп жылы су бересіз, не болмаса сорбенттер дейді, тұз қосылған регидрон дейді ғой, ол бүкіл ата-аналар білетін шығар. Бұл деп бөлінеді ғой ше. Сол регидрон, өйткені тұз суды ұстап қалады. А баланың іші өте беріп, не болмаса құса беріп, жаңағыдай сусызданып, бүкіл микроэлементтер шығып кетеді де организмнің. Сондықтан судороги болуы мүмкін, не болмаса жалпы әлсіреген организмге екінші инфекция, бөтен инфекция қосылуы мүмкін, не болмаса бактериалды қабыну қосылуы мүмкін деген сияқты. Сондықтан бірінші көмек дұрыс тамақтан баланың жанында болу, және уақыт өзі 10 күннен өткен соң толық айығады. Мен сұрақ қойсам болады ма? Осыны ары қарай. Менің байқағаным, қазір дәрігерлер мысалы энтеровирус бол, әсіресе энтеровируспен барғанда жаңа симптоматикалық болған үшін шығар. Ол бірақ энтеровирусная инфекция ғой, ар жағы инфекция, ол антибиотикпен емделу керек, дұрыс па, инфекция. Ал бірақ қазіргі таңда, білмеймін неге екен, антибиотикті ең соңына дейін қалдырады, бермейді. Сонымен екі апта жүресің қиналып, жаңағы симптомдарды ғана емдеп, екі аптадан кейін амалын құрыған кезде барып саған антибиотик береді. Неге осылай болып жатыр? Жалпы антибиотик өзі аты айтып тұрғандай антибиотик, то есть бактерияға қарсы дәрі. Ал энтеровирусная инфекция вирусты ауру болғандықтан сіз деген вирусқа жаңа бактерияға қарсы дәріні қолдану ол логикаға келмейді, былай ойлансаңыз. Жоқ, ол түсінікті, бірақ ол инфекция ғой. Инфекция, да. Енді қазір тақырыпқа оралайықшы, бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен, күтіп қалмасын үлкен кісі екен. Алло, саламатсыз ба? Сіз тікелей эфирдесіз? Саламатсыз ба? Менің немерем 5 жаста кетіп қалды. Тамақ ішу өте нашар, стадик келе береді. Стадиктен де онша тамақ ішетек айтамын. Енді жалпы әттіні жеді. Кешкісің ғана бір мезгіл тамақ сұрайды. Онда да сол тамақты өте ішеді деп айтамын енді. Сол балаға қандай витамин, не істеуге болады екен. Соған сұраққа жауап берсеңіз. Рахмет, алла разы болсын сіздерді. Әумин, сізге де рахмет.
баласы немересі дұрыс тамақ ішпейді. Жасы 5 жасқа келген, бірақ тәттіні жейді дейді, немесе жаңа бір мезгіл ғана тамақ сұрайды, бірақ дұрыс тамақтанбайды. Соны қалай, тәбетін қалай ашуға болады, немесе оны баланы тамақтандыру. Көп аналардың да проблемасы сияқты баланы тамақтандыру деген. Жалпы участковый педиатрға барып, жалпы қан анализ талдауын жасау керек. Өйткені қан аз балаларда осындай извращение вкуса деген болады. Бізге пайдалы, бізге үйреншікті, бізге дәмді тамақтар балаларға керісінше, олар ішкісі келмейді, оларға дәмсіз болып көрінеді. Сондықтан бір рет тәттіге үйреніп алған бала, ол организмде ағза мидың дәм, ми өзі тәттің дәмін көрген соң постоянно жаңағы тәттіні сұрай береді. Өйткені ол көмірсу, тез ыдырайтын көмірсу. Сен шаршап тұрған кезде сен бір конфетті жесең, сразу энергия пайда болады, Өйткені ол тез ыдырайтын көмірсу, бірақ көмірсу организмге мөлшерден тыс түсетін болса, ол зиян. Бұл жаңағы иммунитетті түсіреді, бұл жерде мына мәселе бар сияқты. Жалпы көп айтып жатыр ғой, мына көрермен де айтып жатыр, өзім де балаларымда бар, балалар тамақ ішпейді. Негізі о баста бала дүниеге келген кезде, қазір бұрынғыдай емес, мен мама мысалы айтады, біз 3 сағат сайын тамақтандыратынбыз звоночек бойынша жаңағы, қазір дәрігерлер оны алып тастаған, қазіргі боздың несімен. Бала жылаған кезде ғана бересің, сұраса ғана емізесің, басқа уақытта балаға тамақ бермейсің, дұрыс па? Бала туғаннан бастап соны үйренді. Сұрағанда ғана беретінімізді үйренді. Сол себепті қазіргі балалар, бұрынғы біздер сияқты, режим бойынша тамақ ішпейді енді, болды, ол заман қалды. Қазіргі өсіп келе жатқан балалар, олар жаңа буын, оларды біз туғаннан бастап жаңаша тамақтандырып келдік. Олар енді болды, сұраған кезде ғана беру керек оларға. Менің ойымша солай, мен балаларым қазір жаңдай нәрсе не істеймін. Ал түнгі 12-де сұрасашы енді, ары қарай ұйықтап қалады, оның денсаулығына қалай болады? Түнгі 12-де сұрамайды ғой енді, бәрібір де, бірақ жаңағындай қазір бұрынғыдай таңғы ас, кешкі ас, түскі ас, кешкі ас деген нәрсе жоқ. Өйткені біз ол балаларды дүниеге әкелгеннен бастап солай өсірдік. Біз оларды, білмеймін, менің балаларым қазір сұраған кезінде ғана беруді менде үйрендім. Өйткені бірақ сіздің балаларыңыз дұрыс тамақтанады ғой, жақсы жейді ме тамақты? Тамақты өте жақсы. Жоқ, бала сұраған кезде ғана тамақтандыру деген мәселе бұл емізулі балаларға қатысты. Енді ол сол уже жатталып қалады ғой миында, сол нәрсе ол өсе келе де жатталады. Баланың организмі дұрыс дамыған сайын ол бұрынғыдай 2 сағат 3 сағат сайын сұрамайды тамақты. Өйткені ол ішкі құрылысы дұрыс дамыған үлкен ересек адамдармен теңдеседі ғой. Сол кезде біз сияқты әр 4 сағат сайын, әр 5 сағат сайын, әр 6 сағат сайын қарын ашатын болады. Сондықтан ол бала қай кезде сұрайды, сол кезде емшек беру керек деген ұғым ол тек қана 1-1,5 жасқа дейінгі емізулі балаларға қатысты мәселе. Ал жаңағы хабарласқан көрерменнің сұрағын толық жауап берейін. Жаңағыдай общий анализ крови тапсырады. Поликлиникаға барып, егер қан аздық жоқ болса, дефицит витаминдер жоқ болса, ол балаға көп ата-аналардың мәселесі осы. Қабылдауға келетті, маған витамин жазып беріңізші, мен баламның иммунитетін көтергім келеді деп айтады. Егер организмде дефицит витаминов, дефицит микроэлементов болмаса, онда оны берудің қажеті жоқ. Бала оны дұрыс тамақтану арқылы экологически чистый продукт дейміз ғой, сондай жеп қалпына ол, өйткені біз тағам арқылы ол микроэлементтерді, витаминдердің бәрін алып отырамыз ғой. Просто бұл жерде ата-аналары қадағалап отыру керек. Көбірек жеміс жидектер берсін, көбірек ақуызға мол тағамдар беру керек. Тәттіні ет, жұмыртқа, көп балалар етті жемейді. Өйткені жаңағыдай көп тәттіге үйреніп қалған балалар болады. Не болмаса жаңағы қан аздыққа ұшыраған балалар, оларда дәм сезу қабілеті өзгереді. Сондықтан пайдалы заттардан бас тартып, керісінше зияндау жаққа жақын тұратын. Түсінікті. Бізге хабарласқан тағы да бір көрерменіміз бар екен. Алло, саламатсыз ба, сіз тікелей эфирдесіз? Менің есімім Мақпал, Нұр Сұлтан қаласынан хабарласып тұрмын.
Мен дистанциялық балам бар еді. Үш айдан бері, почти екі ай болды. Үлкен дәреті дұрыс емес. Бес күн, алты күн сайын шығады. Үлкен дәрет су кезде ғана. Онда да мен балам мазасыздан жылаған кезде ғана дайын клизмалар аптекадан сондай алып шығып жатырмын. Тоқалтты жағдаймын. Өзіңіздің педиатрға көрсеттеп, тіркеудегі. Бұл қалыпты жағдай өзі олай өзі кетпейді. Мен үшін бай, өзім қорқып жүрмін, дұрыс емес сияқты да бала жұта өзі. Шалмай қалмайды ма ертең өзі күші дегенде соған жақсы жауап берсеңіз. Түсінікті сұрағыңызға қазір жауап береміз. Жалпы баланың дұрыс тамақтанатын, дұрыс дамып келе жатқан бала күніне бірнеше рет, жаңағы сіз 5 айлық дедіңіз ба, 5 айлық бала күніне 2 рет нормада үлкен дәретке отыру керек. Не болмаса 1 рет жаңағы үлкен дәреті көбірек болып, не болмаса азырақ-азырақтан 2 рет болу керек. Жалпы 5-6 күнде 1 рет үлкен дәретке отыру ол дұрыс емес, бұл өте үлкен қателік. Сондықтан сіз жаңағы участковый педиатрыңызға қайтадан хабарласыңыз, қалына дисбактериоз деген анализді тапсырып көріңіз. Мүмкін балада дисбактериоз шығар. Мүмкін ішекте микрофлорада өзі пайдалы бактериялар болады, және зиянды бактериялар болады. Олардың арасында тепе-теңдік болу керек. Сол тепе-теңдік бұзылған жағдайда түрлі ауруларға ұшырайды. Әсіресе жаңағы дисбактериоз ол ең жиі кездесетін кішкентай балаларда. Сондықтан иммунитеті төмен балаларда әрқашан дисбактериоз қатар жүреді. Жаңағы сіздің сұрағыңыз бойынша антибиотикті неге біз бермейміз? Ол осындай жағдай. Өйткені антибиотик ол әр бактерияны таңдап жүрмейді. Мынау сен зиян бактериясын, сен пайдалы бактериясын демейді. Ол микроорганизмдердің бәрін шығарады. Сондықтан жаңағы пайдалы микрофлора мен жаңағы зиянды микрофлора арасындағы тепе-теңдік бұзылғаннан кейін ол баланың иммунитеті төмендейді, дисбактериозға ұшырайды. Кейде біз жаңағы антибиотик берген жағдайда әр қашан пробиотиктерді қатар береміз. Энтерожермина болуы мүмкін, фертал, линекс, олардың түрі көп, хеликобактер деген сияқты. Қайта келген, қарауға келген ата-аналар, бізде жаңағы жақсару бар, бірақ бізде ішіміз өтіп жатыр, тоқтамай жатыр деген сияқты. Шағымдар пайда болады қосымша. Ол кезде мен сізге осындай дәрілер бердім қатар, осы антибиотикпен бірге бастайсыз. Антибиотикті мысалға 2 рет тағайындаған болсам, сіз жаңағы пробиотиктерді 3 рет одан көп беру керек. И өзінің уақыты болады оны беретін. Сол дұрыс бердіңіз ба, соны алдыңыз ба деген жағдайда жоқ, менің қаражатым болмады деген сияқты жағдайлар жиі кездеседі. Сондықтан бір ауруды емдегенімен екінші ауруды жаңағы пайда болмау үшін біз дәрігерлер антибиотикті соңына қалдыруға тырысамыз. Ол сол баланың? Сол баланың вавлага дейміз ғой, бала үшін ол маңызды. Өйткені сіз, әрине сіз вирусты бактериямен қатар жүрген жағдайда, дәрігер білген кезде сразу береді ол түсінікті, ал вирусты ағымда антибиотикқа сразу өту ол дұрыс емес. Қосымша аурулар пайда болады, және де баланың ол дисбактериоз дамыған жағдайда дисбактериоз 6 ай кемінде емделеді. Ол 6 ай бойы ата-ананың өзі шыдамы да жетпеуі мүмкін, 6 ай бойы жаңағыдай пробиотиктермен, витаминдермен емдеуге. Екіншіден бала уже жалығады, қабылдамауы мүмкін. Ол дұрыс ем болмағаннан кейін ол бала вирусқа қарсы күресу қабілетінен айырылуы да мүмкін, төмендейді деген сияқты. Сондықтан антибиотиктерге сразу жүгіру ол дұрыс емес.
сәлеметсіз бе, мен балам 5 айлық жөтеліп жатыр, оны қалай емдейміз, үлкен дәреті де дұрыс емес, 5-6 күн дегенде үлкен дәрет болады, осы дұрыс па дейді, енді қазір ғана жаңағы сұраққа берілді, енді сіз егерде және жөтеліп бар дейді. Және емізулі балаларда көп аналардың тамақтануы дұрыс емес. Аналардың өзінің тамақтануы. Көбірек жаңағы жеміс жидектерді қосып, қою тамақты азайтып, мучное дейді, онды тамақтарды азайту керек, көп қимылдау керек, көп су ішу керек, және жеміс жидектерді клетчатка содержащий продукты көп қолданса. Өйткені 5 айлық бала ол тағамды мамасынан ғана, жаңағы ана сүтімен ғана келеді. Сондықтан барлық пайдалы нәрсені де, зиянды нәрсені де ол жаңағы сүттен келетін болғандықтан, бірінші кезекте ата-анасы, анасы өзінің тамақтануын дұрыстау керек. Осы ретте үйдегі енелерге айту керек сияқты. Келініңізге сүтін қою болады деп, жаңғақ бере бермесін, майлы тамақ бере бермесін. Негізі, сол еміз аналарға дұрыс тамақтану керек, саған күш керек деп, көп сол қою тамақтар, жаңағыдай көбірек сүт болады деп, көп артық тамақтар жеп көп жатады ғой. Осы сәтте аналар, сіздер өздеріңіздің дұрыс тамақтанып жүргендеріңізге көбірек мән берсеңіздер, баланың да денсаулығы сіздердің де денсаулықтарыңызға тікелей байланысты. Жаңағы енді сұрақтың да жалғасы бар екен, сол қызым біраз болды ауырып жүргеніне дейді. Дәрінің бәрін ішіп болды, әсер етпей жатыр, түсетті, температура қайта көтеріледі дейді. Өз әлсіреп қалды, енді соған зитмак берсем бола ма дейді. Зитмак дегеніміз антибиотик. Жеңіл-желпі антибиотик келмес, сондықтан бұл балада өз бетімен антибиотик қабылдауға болмайды. Дәрігерге бармайды. Дәрігерге бару керек, қан талдауын жасау керек, қанда жаңағыдай қабыну процесі жоғары болатын болса, дәрігер өзі ең төменгі сатыдан бастап таңдап береді антибиотикті. Если балаға действительно антибиотик қажет болатын болса, жазып береді. Төмен түрінен үйту. Иә. Содан басталынады. Осыдан препарат выбора деп айтамыз ғой, көп ата-аналар өздері үйде жаңа аптекаға барады. Аптекада енді сатушылар олар саудасын жүргізу керек деген сияқты, олар да өз ақылын айтады деген сияқты. Бірақ олар енді маман емес. Олар маман емес, олар жалпы оқыған сатушылар. Сондықтан сол кісілерді, фармацевттерді көп тыңдап, балада антибиотиктерге, дәрілерге жалпы төзімділік дамып кеткен жағдай бар қазір заманда. Сондықтан участковый педиатрыңызға келсеңіз, ең әлсіздеу, ең жаңағыдай побочный эффект дейміз ғой, қосымша аурулар тұрмайтын препарат выборы жақсы қойылған диагнозға байланысты сондай антибиотик таңдайды, сол дәрігердің көрсетуі бойынша алған дұрыс. Енді құрметті аналар, енді мұнда осы біздің әдетіміз солай, бағдарлама бір сағат жүреді эфирде, соңына қарай сұрақ та өйіп кетеді хабарласушыларда деген сияқты. Бірақ та енді сіздің сөйлеміңізден, айтқандарыңыздан біздің пайымдауымызша, міндетті түрде бірінші кезекте дәрігерге көрініп, дәрігердің нұсқауымен ғана барлық препараттарды пайдаланғандарыңыз жөн. Өздеріңіз не істеп жүрмеңіз? Енді өткен барлық сұрақтың жауабы айтылып кетті, қайта-қайта оқып уақыт алмаймын, бірақ мына бір сұраққа тоқталғым келіп тұр. Сәлеметсіз бе, менің сұрағым, баламның қолы терлеп тұрады үнемі, не істеуге болады? Балам 1 жас 11 ай, еміземін дейді, Алматы қаласынан Айгүл жазған екен. Балам терлеу. Жалпы терлеу балаларда жиі кездеседі. Ол тамақтанған кезде терлеу, ол деген жұмыс қой бала үшін. Энергияны жұмсағандықтан тамақтану кезінде терлеу ол қалыпты болып есептеледі. Егер бала өзінен өзі жалпы еш қимылсыз жай ұйықтап жатып терлеу болатын болса, жиі кездесетін витамин D дейміз ғой, жаңағы сол витаминнің жетіспеушілігі болуы мүмкін. Сондықтан бұл жерде тағы да мен баланы көрмей, былай шағымды тыңдап, нақты диагноз қойып, нақты ем беру өте қиын, сондықтан педиатрға барып, витаминді-ға анализ тапсыру керек. Мынадай сұрақ келіпті, Зарина ханым, жалпы енді екеуіңіз үйде қойып отырған сұрақ, балаларға кішкентай кезінен ешқандай да бір нұсқаусыз қандай дәрумендер беруге болады, немесе біздің қонақтарымыз өз балаларына не береді екен дейді?
ешқандай нұсқаусыз ешқашан берген емеспін. Есіңде ма, бір рет мынандай болды, екеуміз бір жерде отырдық, менің балам жығылып қалды қызып. Мен дереу сол жерге кафенің үстінде жедел жәрдем шақырдым. Жалпы маған бәрі күледі, сен паникерсің, бірден саған дәрігер, ол әшейін жаңағы бете салсаң болды ғой, жүріп кетеді. Мен қорқақпын, иә. Менде менің ойымша бірден дәрігерге бару керек, ол бет алды өз еркімен дәрі беруге болмайды. Енді дәрігердің мүмкін келесі басқаша болатын шығар, білмеймін. Жоқ, сіз дұрыс жасайсыз. Жалпы қандай да травма болсын, қандай да жөтел болсын, дене қызу көтерілу болсын, ата-аналар өз бетімен ем-дом қабылдамай, сразу дәрігерге қаралу керек. Түсінікті. Енді біздің де уақытымыз таяп қалған екен, енді бүгінгі тақырымызға сәйкес біраз мағлұматтар алды деген ойдамыз. Және де өздеріңіздің де бір жаңа 90 аузым тобықтай түйіні дейді, бүгінге бір кішігірім кеңестеріңізбен бағдарламамызды аяқтасақ. Менің айтқым келіп отырғаны, жаңа көп сұрақтардан байқағаным, қазір осы жерде шешімін тапқысы келіп жатыр да. Олай болмайды. Олай болмайды. Баланы дүниеге әкелу, оны өсіру, ол да бір жұмыс. Ол да бір жұмыс емес, ол үлкен жұмыс. Аналардың ақысыз істейтін жұмысы, иә. Сондықтан ерінбей баланы дәрігерге апарып, ол дәрігердің, мысалы жаңағындай педиатр айтып жатыр ғой, мысалы ол қалыпты жағдай, иә, үлкен дәретке бармағаны қалыпты жағдай деп айтып тұр. Ол дәрігерді білмеймін, ол дәрігердің айтуы дұрыс емес менің ойымша. Сен ол кісінің жүрегі сезгендіктен ол мына кісіге сұрақ қойып тұр. Дұрыс, басқа дәрігерге барып көр ондай жағдайда, иә. Мысалы, осы жағына кішкене аналар, жас аналар мұқият болса деп ойлаймын. Сосын жаңағындай дәрілердің атын, осы дәріні берсем бола ма дегенбіз. Антибиотик деген не, оның қандай түрлері бар, оны қай уақытта беру керек, осыны оқып зерттеу керек деп ойлаймын. Енді бір сөйлеммен аяқтаңыз, сонымен қоштасамын. Жалпы энтеровирусный инфекцияның алдын алу үшін бірінші кезекте тазалық. Бұл жаңағы ауа тамшылы жол арқылы жұғатын болғандықтан серуендеп келсеңіздер қолыңызды жуыңыздар, жаңағы үйде дәретке отыратын горшки дейміз ғой, горшокты жиі залалсыздандырып тұрыңыздар, дұрыс тамақтаныңыздар, көбірек су ішіңіздер, қазірден сол көп су ішуді әдетке айналдыру керек. Және жемшелікті көбірек жеп, иә, серуендеп қолды жиі жуып жүріңіздер. Рахмет сіздерге көп-көп, бүгін уақыттарыңызды бөліп, осындай кеңестеріңізбен бөлісіп, тәжірибелеріңізбен бөлісіп, біздің көрермендерге жақсы ақыл кеңес бере алдыңыздар деген ниеттеміз. Көп рахмет сіздермен. Келесі эфирде жүздескенше сау саламатта болыңыздар. Сіздермен болған мен Маржан Садуақасова.